Ассалаумағалейкум. Еліміздің басты арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Бауыржан Бақытбекұлы бар. Алда көретіндеріңіз. Елордаға көгілдір отын жеткізілетін маршрут түзілді. Газ құбырын осы жерге Астанаға тарту, ол Қызылорда облысында. Құбыр тарту жұмыстары қашан қолға алынады? Жас отбасылар үшін жас шектеуі 29-дан 35-ке көтерілсін. Сенатор Дархан Қалетаев қолжетімді баспана бағдарламасының шарттарын қайта қарау ұсынды. Бұл шара көптеген біздің жастарға, әсіресе қазақ жастарына мүмкіншілік береді. Бүгін Нұрсұлтан Назарбаев мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасын қабылдады. Кездесу барысында Қайрат Қожамжаров ұлт жоспарын жүзеге асыруға бағытталған шараларды баяндады. Елбасы тапсырмасына сәйкес қазір агенттік мемлекеттік қызметтің сапасын арттыруға ден қойып отыр. Осы орайда Қайрат Қожамжаров мемлекеттік қызметкерлерді ынталандыру бойынша өз ұсыныстарын ортаға салды. Бұдан бөлек сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес және оның алдын алу шаралары жөнінде хабардар етті. Бұл мәселеге келгенде мұқият болу керек деді елбасы. Жемқорлықпен күресте әуелі фактілер мен айғақтарды айқындап алып, содан кейін ғана нақты шараларға көшу керектігін тілге тиек етті. Біздің Б корпусының жұмыскерлерін аттестация өткізіп алды. Б корпусының аттестациясын біткеннен кейін Нұрсұлтан Әбішұлы, біз осы 15-ші қадамды аяқтаймыз. 15 қадамның ең соңғысы қазіргі. Және сіз айтқандай, өткенде отырыста, үкіметтің ашық отырысында 2017-ші сіздің жарлығыңыз болған. Онда әрбір әкім мен министрлікке өзінің жағдайына қарап, және де әрбір жұмыскердің қаншалықты нәтижелі жұмыс жасайтынына байланысты оған ақша алай жағдайын көбейтті. Ол бізде заңда да бар. Енді мына бюджет кодексінде бір норма бар. Ол біздің жаңағы әрбір органдағы фондта жаңағыда ақ төлеу фондын штатқа байланыстырған. Біз тек қана соны ғана қайта қарауымыз керек. Ол туралы ұсынысты біз қазір кіргізіп отырмыз, енгізіп отырмыз. Мен айттым ғой, жасырын штаттағы вакансияны толтырмай, соның беретін ақшасын таратып отыр. Ол дұрыс. Онда құқық беру керек жаңағы мекемелердің басшыларына. Қанша адам керек, соның үстінен қысқарт, ақшасын қалдырайық, жақсы істеп отырған адамдарға берейік. Соның кейін әр 90 сайын премия деген оны жинап, жылдың аяғында жұмысына байланысты бонус беру керек. Ана қадамдар да бар ғой ол. Сол жағын қарадыңдар? Иә, соны қарау. Сыбайлас жемқорлық бойынша Нұрсұлтан шығып, біз алдын ала алу жағын көп қарастырып отырмыз. Заңды болу керек. Иә, заңды болу керек. Соңды болу керек, дәлелдену керек. Бекерге елдің бәріне қорқытып, шошытып, болмас нәрселер үшін тұстап, одан кейін дұрыс емес болғаннан кейін қайтадан босатып, бұның барлығы сендердің беді баспаның істеген кемшілігің. Ертең парламенттің қос палатасы бірлескен отырыс өткізеді. Оған мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев қатысады деп күтілуде. Күн тәртібінде билік тармақтары арасындағы өкілеттіктерді қайта бөлу бастамасы бойынша халықтық талқылаудың қорытындысы қаралады. Маңызды отырыс алдында бүгін сенат депутаттары судьялардың кәсіби қызметін жетілдіруге арналған конституциялық заң жобасын бекітті. Құжатта судьялардың қызметін бағалау тәртібі өзгеріп, олардың өзге сот сатыларына немесе басқа мамандыққа ауысу тәртібі нақтыланған. Ал ғылым, оқытушылық және шығармашылықпен айналысатын отставкадағы судьяларға өмір бойына ай сайынғы төлем жасау қарастырылған. Жергілікті билік өз аумағындағы өзекті деген мәселелерді дербес шешуге қабілетті болу шарт. Орталыққа жалтаңдамай жеке дара. Конституциялық реформаның діттеген осы. Жалпы билік тармақтарының өкілеттігін арттырып, құзырын кеңейту жұмыстары бүгін басталған жоқ. Бұл бағыттағы алғашқы қадамдарымыз егемендіктің елең алаңында басталған. Достық Талғатұлы сол ашық қоғам қалыптастырудағы батыл бастамаларымызды еске салады. Қазір сараптамалық орталығымыздан тікелей қосылды. Достық, кезек өзіңде. Кеш жарық, Бауыржан, өзің айтып өткендей, Қазақстанда дербес басқару жүйесі егемендіктің алғашқы жылдарында басталды. Бұл кезеңде республикалық қазына мен жергілікті атқарушы органдар бюджетінің аражігі ажыратылған еді. Яғни әр өңірге қаржылық тұрғыда еркіндік берілді. Олар осы күнге дейін ақшаны қайда бағыттауды өздері шешіп келді. Ал енді жолдардың уақытылы жөнделіп, нысандардың қажетті орынға тұрғызылуын қадағалау үшін тұрғындарға да бұл іске араласуға мүмкіндік берілді. Осындай қоғамдық жиналыстар кезінде елді мекеннің өзекті мәселелерін жітік білетін жергілікті халық әкімге нақты ұсыныс тастай алады. Әкім бол халыққа жақын бол демекші, елбасы әркез жергілікті атқарушы билікті тұрғындармен ашық сұхбат құруға шақырып келеді.
Дәл қазір біз назарларыңызға президенттің 2005 жылы жасаған жолдауынан үзіндіні назарларыңызға ұсынбақпыз. Сол кезде де елбасы ашық қоғам құру мен билік тармақтары арасында өкілеттіктерді бөлу мәселесін көтерген еді. Мы сделали определенные шаги в направлении децентрализации системы исполнительной власти. Создали условия для введения выборности акима. Необходимо сократить излишнее число государственных функций на центральном уровне власти, передав часть полномочий местным органам. Должен быть создан эффективный, главное, оптимальный по составу государственный аппарат, состоящий из современных менеджеров. Прозрачность деятельности исполнительной власти должна стать нормой. Орталықтан басқаруды бәсеңдетіп, барлық деңгейдегі әкімдерге өз қарамағындағы мәселелерді дербес шешуге мүмкіндік беру арқылы біз олардың құзыретін арттырамыз, әрі жауапкершілігін күшейтеміз. Отандық сарапшылардың пайымынша, мұндай өзгерістер елдің дамуына тың серпін береді. Осыны егер дәрге жалғастыратын болсақ, онда басқару жүйесі шын мәнісінде өзінің маңызын ие болады деген сөз. Президенттің билігі бұдан кішеймейді. Өйткені қорғаныс мәселесі, елдің қауіпсіздігі, елдің тыныштығы президенттің құзырында қалып отыр. Ол үшін ол кісі өзі тікелей қадағалайды. Ал енді мынандай жаңағы белгілі бір өкілеттік деңгейін үкіметке, парламентке беру деген олардың жауапкершілігін арттыру деген сөз. Егер де парламентті біз халық сайлаған өкілетті заң шығару орган дейтін болсақ, ол да халықтың алдында есеп берсін. Қандай да бір өзгерістер енгізердің алдында биліктің міндетті түрде тікелей халықпен санасуы демократияның жарқын көрінісі. Дербес шешім қабылдай алатын мемлекеттік органдарды қалыптастыру ісі әуелден басталды. Себебі Қазақстан билікке білікті мамандарды дайындап іріктеп алды. Жастардың шетелде оқып, озық тәжірибені меңгеруіне мүмкіндік берген болашақ бағдарламасы да осының бір айшық тайғағы іспетті. Бауыржан, менде бар ақпарат осы. Сөз кезегі өзіңде. Рахмет, достық. Конституциялық реформа үкіметтен бастап биліктің барлық тармақтарына үлкен міндет жүктейді. Бастысы атқарушы биліктің халық алдындағы жауапкершілігін арттырады. Бұл журналистер одағының мүшесі Шығыс Қазақстан облыстық Дидар газетінің бас редакторы Уәлихан Тоқпатаевтың пікірі. Мәдениет қайраткері жаңа өзгерістер бойынша әрбір уәкілетті орган өзі бастамашы болған жобалардың мүлтіксіз орындалуына жауапты әрі мүдделі болады дейді. Мемлекеттік биліктің бастауы халықта деген конституцияда бойды бекіте түседі деп ойлаймын қағидаты. Бұл мәселен, бұл 25 жыл ішінде бізде мықты президенттік басқару жүйесі болды ғой. Бұл өзін өзі ақтады. Біз талай сындарлы жолдардан өттік. Енді демократиялық жаңғырудың жаңа жолына түстік. Мәселен, енді былай қарап ойласам, қазіргі кезде басқа мемлекеттерде кейбір президенттік билікті нығайту жөнінде референдум өткізуге тырысып жатыр. Ал бізде керісінше, президенттің өз бастамасымен өз билігін бір қатарын, мәселен, үкіметке, парламентке беріп туралы ұйғарым жасап отыр. Бұндағы мақсат не? Бұл халық не күтеді бұдан? Барлық жалпы біздегі реформалардың барлығы халық мүддесі үшін жасалады ғой. Сондықтан бұл жерде, мәселен, үкіметтің де, парламенттің де халық алдындағы жауапкершілігін нығайтады. Мәселен, үкімет өзінің алған бастаған ісін аяғына дейін жеткізеді. Ел үшін ерек құжат бір ай орайында қоғам сүзгісінен өтті. Түрлі жастағы, түрлі сала мамандарынан жиын саны 6000-нан астам ұсыныс түсті. Олар ата заңдағы 98 баптың 63-іне қатысты. Талқылаудан теріскейлік жұртта сырт қалған жоқ. Айтылған айшықты ойлардың бір сыпырасын назарларыңызға ұсынамыз. Енді мынау жергілікті әкімдерге өздерінің бюджеттерін бөлек беріп, жаңағы қызметтерін жоғарылатып жатыр, көбейтіп жатыр. Бұның бәрі жаңағы халыққа қызметтің тезірек жетуі, бүкіл бағдарламалардың тезірек жетіп, халықтың жағдайын жақсарту үшін жасалып жатыр деп ойлаймын. Жасалып жатқан қадамдардың бәрі елімізді дамыған 30 мемлекеттің қатарына кіргізу үшін жасалып жатыр деп ойлаймын. Әрине де бұл халық үшін. Себебі осы болашақта еліміз қалай дамиды, қалай қарапайым халықтың құқықтары сақталынады. Және мен көптеген үш биліктің өзара қарым-қатынасы қалай болатын соған байланысты. Сондықтан да әрине де өзінің балаларын қай мемлекетте тұрады деген біздің әр ата-ана әрине де ойлайды ғой. Сондықтан болашақ Қазақстан қандай болатыны бүгінгі осы реформаға байланысты.
Конституциялық реформа мемлекеттік қызмет сапасын жақсартуға сеп болады. Саладағы бармақ басты, көз қысты деректерді азайтуға дем береді деген сенім болды. Қазір біздің ел жемқорлықпен күрес жолындағы әлемдік тәжірибелерді зерттеп жатыр. Озық әдістің бірі Францияға тиесілі. Бұл елде қызметкерлерді жұмысқа алуда бұрынғы басшысының мінездемесіне, үміткердің түйіндемесіне анау айтқандай мән берілмейді. Кандидат сұхбаттасу арқылы бағаланады. Францияда мемлекеттік қызметкерлерді аттестаттау әдісі де ерекше. Францияның бұл бағытта 360 градус атты өз тәжірибесі бар. Бізде мәселен мен алайық. Маған әріптестерім сырттай баға береді. Бағалау қағазында кім не жазғандығы меннен құпия сақталады. Соның қорытындысы бойынша лауазымым жоғарылайды немесе керісінше төмендетіледі. Бұл өте тиімді әдіс деп санаймын. Біз осыдан кейін мамандардың жұмыс сапасы, кәсіби деңгейі жоғарылағандығын байқадық. Ел бойынша осы жемқорлық деңгейі ең төмен аймақ солтүстік Қазақстан облысы екен. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі жүргізген зерттеу қорытындылары осыны көрсетті. Тиісті сауалнама жүргізілген. Оған қатысқан теріскейлік тұрғындардың тек 0,4% өмірінде бір рет болсын парақорлыққа тап болғандығын айтқан. Сауалнамаға сәйкес солтүстік қазақстандықтар жемқорлықпен сирек кездеседі, бірақ бұл жемқорлық жоқ дегендік емес. Біз парақорлық деңгейін мейлінше төмендетуге тырысып жатырмыз. Қазақстан Азия мен Еуропаны байланыстыратын орталық экономикалық хабқа айналуы мүмкін. Бұл Біріккен Ұлттар Ұйымы Еуропа экономикалық комиссиясының атқарушы хатшысы Кристиан Фрис Бахтың пікірі. Атқарушы хатшы бұл ойын Біріккен Ұлттар Ұйымының кеңесімен қарусыздандыру мәселесіне арналған конференция барысында айтты. Халықаралық шара аясында еліміздің сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахманов Біріккен Ұлттар Ұйымының Сирия мәселесі жөніндегі арнайы елшісі Стаффан де Мистурамен кездесті. Тараптар Женевадағы келіссөздер барысын талқылап, Шам еліндегі шиеленісті реттеудегі астаналық процестің маңызын атады. Біз халықаралық сарапшыларға елбасы жолдауының басым бағыттарын таныстырдық. Біріккен Ұлттар Ұйымының ұйымдастырған іс-шара қатысушыларының назарына билік тармақтарының өкілеттігін қайта бөлу мен үшінші жаңғыртуда айтылған негізгі ойлар ұсынылды. Женевада өткен жиынға келушілер оны үлкен қызығушылықпен қабылдады. Көптеген салаларда әсіресе энергетика бойынша Қазақстан үлкен жетістіктерге жетті. Мемлекет тасымал және сауда саттықты жандандырып, шығыс пен батысты жалғайтын көпірге айналды. Біз қазақ елімен байланысты одан әрі нығайтуға мүдделіміз. Қазақстан Азия мен Еуропаны байланыстыратын орталық экономикалық хабқа айналуы әбден мүмкін. Астанадағы экспоға 100 күн қалды. Токиода осындай атаумен брифинг өтті. Жапония елордада өтетін халықаралық көрмеге қызу дайындалып жатқан көрінеді. Тіпті павильондарын жасауға Toyota Motor, Toshiba, Sumitomo секілді әлемге әйгілі компаниялар іріктеп алған. Сондай-ақ жапондықтар әдейі экспоға арнап кимонолорын тігіп те қойыпты. 2020 жылға дейін еліміздің темір жол саласындағы өндірісі 15 есе артады. Инвестициялар және даму министрлігінің өкілдері бұндай батыл болжам жасауға толық негіз бар деп отыр. Саланы қолдауға қазынадан бөлініп жатқан қаражат ауқымды. Мәселен, былтыр 17,5 миллиард теңге құйылды. Жалпы өткен жылы Қазақстанда бар болғаны 300 жүк вагоны шығарылған, ал биыл ел зауыттарында 4000-нен астам вагон жасау жоспарланып отыр. Өндіріс осы қарқынмен дамыса алдағы 3 жылда тозығы жеткен жылжымалы құрамды 25%-ға дейін азайту мүмкін болмақ. Қолданыстағы вагондардың қазір 46%-ы әбден ескірген. Отандық кәсіпорын вагон шығаратын болады. Мұнда 6700 адам жұмыспен қамтылып отыр. Мемлекет вагон жасау жобасына қаржылай қолдау көрсетіп келеді. Ал машина жасау саласы құйылған қомақты қаражатқа қарамастан әлі де кенжелеп тұр. Мысалға Қостанай автозауытын алайық. 2014 жылы зауытта 9000-ға жуық көлік шығарылған. Былтыр 6000 деген меже әрең еңсерілді. Және сол 6000 көліктің бірде-бірі сырт елге сатылмаған. Мамандар саланың өрге баспауы автодилерлік жүйенің дұрыс жолға қойылмауымен байланысты деседі. Әріптесі Мағауия Қалиевтің арнайы репортажы.
Отандық автоөндіріс тұралап тұр десе болады. Ресми мәліметтер соны көрсетіп отыр. Мысалы, 2015 жылы қазақстандық зауыттарда 5000-нан астам жеңіл автокөлік құрастырылса, былтыр небәрі 428. Ал экспорт тіптен жоқтың қасы. Мынау іргедегі Ресейдің нарығына шығудың өзі бізге мұңға айналғандай. Қостанайдағы автозаводтан былтыр ауыр жеңіл түрлері бар барлығы 5000 көлік шығарылған. Атақтарынан атүркетін Toyota, Hyundai, SsangYong, Iveco сияқты әлемдік брендтер. Ал енді сол Қазақстанда жасалған автокөліктердің бірде-бірін көрші Челябі қаласындағы салондардан таппадық. Оның себебін мұндағы мамандар қазақстандық кәсіпорындардың дилерлік қызмет жүйесінің дұрыс жетілмегендігімен түсіндіреді. Қазір дистрибьюторларға қойылатын талап өте жоғары. Бұл бизнеске кірігу қиын. Бір ғана инвестициямен шектелмей, болашаққа жұмыс істейтіндей дилерлік жүйені, инфрақұрылымды дамыту міндет. Бұл мәселелерді шешуде бизнес қауымдастығы белсенділік танытуы қажет. Тағы бір маңызды жайт автокөлік құрастыруда отандық үлестің басым болуы маңызды. Егер сырлау, дәнекерлеуі бар, өзімізде істелетін жұмыс көлемін 50%-дан асыра алсақ, оны отандық өнім ретінде Евразия аумағында еркін сатуға болады. К сожалению, технический регламент. Өкінішке орай кейде техникалық жағынан сәйкессіздік туындап жатады. Сондықтан қазақстандық зауыт өз өнімдерін Ресей нарығына бейімдеуі қажет. Егер сол талапты бір жүйеге келтірсе, біз байланыс орнатуға дайынбыз. Мы, конечно, будем сотрудничать. Қостанайдағы автозауытта отандық үлесті ең болмағанда тең жартысына жеткізу үшін жоғары технологиялау өндіріс желілері іске қосылуы керек. Оған қосымша қаржы салымы қажет. Қазір кейбір қосалқы бөлшектерді өзімізде өндіру мәселелері қаралып жатыр. Осы мақсатқа арнайы индустриалды аймақ салуда жоспарда бар. Два крупных машиностроительных регион. Тағы бір жолы Ресейдің авто өндіріспен айналысатын ірі өңірлері Челябі, Свердлов облыстары бізге жақын. Қажетті бөлшектерге тапсырыс беріп, солардың зауыттарында жасауға болады. Сондай-ақ Татарстан Республикасында машина жасау кластері жақсы дамыған. Олармен де байланыс орнатуға мүмкіндік бар. Ішкі нарық тарлық ететіндіктен қазақстандық авто өндіріске қалайда Ресейге шығу маңызды. Әрине, бәсекелестікке төтеп беру оңай емес. Алайда көрші нарықта да өз орнымызды табуға болады дейді қостанайлық мамандар. Мы данный автомобиль производим. Қазақстан атауымен өз автокөлігіміз шығып жатса, біз үшін үлкен мақтаныш болар еді. Және ондай жеке атауымен экспортқа шығуда жеңілге түсер еді. Сондықтан отандық үлесті қаншалықты арттырсақ, соншалықты өндіріс өрге басады. Бір байқағанымыз, қазақстандық авто өндірушілер қол қусырып қарап отырған жоқ. Еуразиялық кеңістікке кірудің жолдарын іздеп әуре. Соның бір нәтижесі Ресейдің ірі мегаполистерінің бірі Екатеринбург қаласында жақын күндері Қостанай зауытының автодилер орталығы ашылатын болды. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Сергей Трахтенберг, қорытынды жаңалықтар, Челябі, Қостанай. Астанаға көгілдір отын Қызылордадан тартылуы мүмкін. Бұл туралы бүгін үкімет үйінде өткен брифингте энергетика министрі Қанат Бозымбаев хабарлады. Айтуынша, елорданы газбен қамтудың техникалық экономикалық негіздемесі жасалған. Қазір құжат мемлекеттік сараптамада. Нәтижесі тура бір айдан кейін белгілі болады. Жаңа маршрут газопроводы, газ құбырын осы жерге Астанаға тарту, ол Қызылорда облысында басталады. Сонан кейін Жезқазғанға қарай, сосын кейін Жезқазғанның Қарағандыға қарай, Қарағандыдан Астанаға қарай. И соңғы маршрут ол Көкшетау. Министр осы жылдың екінші жартысында Павлодардағы мұнай химия және Атыраудағы мұнай өңдеу зауыттарын жаңғырту жұмыстары аяқталатындығын айтты. Ал Шымкент мұнай өңдеу зауытын модернизациялау келесі жылға жоспарланған. Бұл жұмыстар отандық бензин өндірісін арттырады. Шамамен 2 жылдан кейін импортқа тәуелділіктен арыламыз. Жанар жағармайға дербес баға белгіленетін болады. Алайда бензин бағасының арзандауы екіталай көрінеді. Қаңтар айында еліміз мұнай өндірісін тәулігіне 30 мың баррельге азайтты. Бұл деректі де энергетика министрі жариялады. Қазір мұнай экспорттаушы елдердің барлығы дерлік қаралтын өндірісін төмендетіп жатыр. Бірақ бұған қарамастан бүгін әлемдік нарықта мұнай қайта арзандады. Себеп не? Әріптесім Зайнұр Байжігіт талдап береді. Кезек экономика айдарында. Рахмет, Бауыржан. Мұнай бағасы ақшыдан келген мәліметтерден кейін құлдырай бастады. ОПЕК елдері өндірісті қысқартқанмен құрама штаттары арттырған. Салдарынан бүгін Брент маркалы қара алтын 1%-ға арзанда барреліне $55 төңірегінде бағаланды. Мұнай бағасының құбылуы теңгеге қалай ықпал етті? Санаулы секундтан кейін айтып беремін. Мұнай
Бүгін төл ақшамыз қайта әлсіреді. Қазақстандық қор биржасының соңғы саудасында 1 доллар 315 теңге 35 тиынға бағаланды. Бұған мұнай бағасының арзандауы ықпал еткен. Ал қара алтын құнының құлдырауына ақшта энергетикалық шикізат қорының рекордтық көрсеткішке артуы себеп. Десе де еліміздің энергетика министрі ОПЕК елдерінің өндірісті қысқартуы мұнай бағасын 56-57 доллар аралығында ұстап тұруға сеп болады дейді. Ал ұлттық банк төрағасының пікірінше елімізде теңгенің құлдырауынан мұнайдың қымбаттауы сақтайды. Мемлекет халықты үйлі-күйлі қылуға ден қойды. Мұны Ranking.kz сараптамалық порталы хабарлады. Былтыр ел ішінде 1,5 миллион шаршы метр баспана пайдалануға берілсе, соның 1 миллионы мемлекет есебінен салынған. Оған бюджеттен 106 миллиард теңге бағытталыпты. Биыл қазынадан бөлінетін қаражат көлемі тағы да ұлғаймақ, 169 миллиард теңгеге дейін. Қомақты қаржы есебінен мемлекет 100 мың отбасыны баспаналы етпек. Тұрғын үй құрылысына жеке инвестиция көлемі де артқан. Бұл елде баспана салу қарқынының артып келе жатқандығының көрсетеді дейді сарапшылар. Елімізде мемлекеттік бағдарлама бойынша тұрғын үйге кезекке тұрғандар үшін жас ерекшеліктерін 29 жастан 35-ке дейін созуға жет. Бүгін сенатор Дархан Қалетаев осындай ұсыныс жасады. Ал мұның себебін қазір қыз-жігіттердің отбасын кеш құру тенденциясымен түсіндірді. Мұндайда олар жеңілдікпен берілетін баспана бағдарламасына ілікпей қалады дейді. Премьер-министрге қазір ұсынып отырғаным, мына семьяның сол мерзімді 29-дан 35-ке көтерсе, 35 жасқа дейін жас семья деп санасақ, соң екінші несі ол ана бір баласы бар, 3 жыл семья құрып өмір сүріп жатқан азаматтардың жасын 39-ға дейін көтерсек. Менің ойымша қазіргі бұл шара көптеген біздің жастарға, әсіресе қазақ жастарына мүмкіншілік береді. Зайнұр, тұрғын үйге қатысты барлық мемлекеттік бағдарламалар нұрлы жер бағдарламасынан біріктірілген білеміз. Осы тұста үй салуға бөлінетін жер телімін қалай алуға болады? Тәртіп өзгеріп кеткен жоқ па? Ең алдымен бауыржан, жер телімін алуда ешқандай жас шектеуі жоқ. Ең алдымен жергілікті әкімшілікке бару керек, одан кейін жеке куәлігіңізді қосып, арыз жазуға жет. Егер осыға дейін ешқандай жер телімін алмаған болсаңыз, комиссия сізді кезекке қояды. Рахмет ақпаратыңа. Маңғыстау облысында ауыл шаруашылығын дамытуға баса мән беріліп отыр. Өңірде ауыл бизнесін дамытуға арналған алғашқы несиелік серіктестік құрылды. 100 миллион теңгеге дейінгі қолжетімді несие 10 жылға беріледі. Тілші тарқатады. Ерлан шаруа қожалығының басшысы Толыбай Сариевтің қорасында 50 түйе, 10 шақты сиыр мен осыншама қойы бар. Мал өсіріп, мол табысқа жетудің жолын түсінген ол кәсібін өркендетуді көздейді. Несие сұрап, талай банктің табалдырығын тоздырған еді. Енді ата кәсіпті жандандыруға жол ашылды. Маңғыстау несие серіктестігімен бірлесе отырып, 30 миллиондай теңге алдым. Оған 74 бас түйе алдым. Енді биыл енді көктемнен бастап сүт шұбатын өндіреміз аманшылық болса. Кәсіпкер күніне 150 литрге дейін сүт алып, одан өнім өндіріп сатпақ. Шұбаттың 1 литрін 600 теңгеден сатылымға шығарсам, несиені қайтаруда еш қиындық тумауы тиіс дейді ол. Маңғыстау несие серіктестігі үш айдың ішінде 10 шақты жобаны қаржыландырған. Несие шарттарының тиімді тұстары көп. Ең бастысы ауылдағы шаруаларға қолжетімді дейді мамандар. Оның ішінде ыңғайлы пайызы да бар. Жылдық мерзімі 10 жылға дейін 24 ай бойы негізгі борышты өтеу жеңілдіктері бар, немесе негізгі борышты бөліп төлеу. Сонымен қатар үкімет тарапынан ауыл шаруашылық бизнестеріне пайыздық мөлшерлемені субсидиялауға мүмкіндік туылып отыр. Айта кету керек, жеңілдетілген несие мемлекеттік қолдаудың арқасында, яғни аграрлық несие корпорациясы арқылы жүргізіледі. Аймақтағы қалталы азаматтардың бастамасымен құрылған несие серіктестігі ауыл шаруашылығына жатпайтын өзге де жобаларды қаржыландыруға дайын. Мәселен, ауылдан наубайхана, шаштараз, көлік жөндейтін орталық ашамын десеңіз, серіктестік көмегіне жүгіне аласыз. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, қорытынды жаңалықтар, Маңғыстау облысынан.
Батыс Қазақстан облысының Зеленов ауданына қарасты екі ауыл халқы көктемнің алғашқы күнінде зор қуанышқа кенелді. Зеленое және Садовое елді мекендерінде жаяу жүргіншілерге арналған өткел пайдалануға берілді. Әрі қарай Ерденбек Жылқайдарұлы. Зеленов ауданына қарасты Зеленое ауылы Орал қаласынан таяқ тастам жерде, екі ортаны шағын өзені ғана бөліп тұр. Алайда осы өзеннен өту тұрғындар үшін қиынның қиыны болатын. Айналма жол алыс болғандықтан халық паромен өтуге мәжбүр еді. Ауаның қолайсыз кездерінде тіпті тұрғындардың суға батып кете жаздаған кездерде болған. Жағаға жетем деп жарғабақтан жығылып, одан қатты желде қалт-құлт етіп паром аударылып қалама деп шыбын жанды шүберекке түйген ол күндер енді артта қалды. Су бетінде қалқып жатқан ескі өткелге ауыл халқы қазір биіктен көз тастайды. Шаған өзенінің үстіне келген жаңа көпірдің ұзындығы 114 метр. Жағадан жаяу жол салынған. Қазір енді вообще қаланың ортасы сияқты ғой. Асфальтпен келеміз деп тіпті центрге автобусқа асфальтпен барылады. Жарқырап тұр, түнде жүргенде кәдімгі күнде жүрген кісі сияқты бәрі. Халық өте қуанышты. Зеленое және Садовое ауылдарына өткел салуға бюджеттен 91 миллион теңге жұмсалған. Қыс бойы жүрген құрылыс қысқа мерзімде аяқталды. Күзде мына жаяу жүретін жаңағы жолдары барлығы сол салынып бітті, бірақ мына өз көпірдің несін осы қыста көтерді. Сол жаңағыдай бұл осы мына ақпан айында аяқталды. Қыс бойы жұмыс істеді. Мұзған күттіріп, мұздың үстін жаңағыдай қалыңдатып, себебі кран келді, техника келді, сол техникалар сол мұздың үстінде тұрып көтеріп. Әр есептік кездесуде көтерілген көпір мәселесі осылайша оң шешімін тапты. Алайда инфрақұрылымды дамытуға бағытталған жұмыстар бұнымен бәсеңсімейді. Биыл Зеленов ауданында 20 шақырымдай автожолды жөндеу жоспарда тұр. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, қорытынды жаңалықтар. Өзге өңірлерден азғын ақпар. Шығыс Қазақстан облысының тұрақтандыру қорында көкөніс таусылды. Былтыр күзде өңірдегі шаруалар қорға 5700 тоннадан астам өнім өткізген. Өңірлік кәсіпкерлік корпорацияның мамандары көкөніс мамыр айына дейін жетеді деп сендірген. Алайда әлеуметтік дүкендердегі өнімдерді алыпсатарлар көптеп алған көрінеді. Осыдан соң Өскемен мен Семей қаласындағы базарларда баға бірден 10-15% өсіп кетті. Қазақстанда минералды тыңайтқыштарды пайдалану көрсеткіші тым төмен. Мәселен, көрші Өзбекстанда әр гектар жерге 200 келі. Беларусь елінде 380 болса, Голландияда 750 келіге дейін тыңайтқыш беріледі. Ал біздің елде бөлінетіні небәрі 4 келі. Ауыл шаруашылығы саласындағы өнімділік деңгейі тікелей осыған байланысты дейді мамандар. Аталған проблеманы белгілі ғалымдар Таразда өтіп жатқан Азияның 5-ші агрохимиялық форумы барысында көтерді. Алматы облысында 10 жыл бойы тоқтап тұрған Ақсу қант зауыты қайта іске қосылмақ. Облыс әкімдігі мен отандық инвестор арасында тиісті меморандумға қол қойылды. Зауытты толықтай іске қосу үшін 8 миллиард теңге қажет. Қызылордадағы жұқпалы аурулар ауруханасында 75 мың доллардың медициналық құрылғылары сыйға берілді. Оларды алуға Жапония елі арнайы грант бөлген. Жаңа оралдар ауыр халдегі науқасқа кешенді ем беруге арналған. Жалпы соңғы 20 жылда Жапония тарабы еліміздегі әлеуметтік жобаларға 1 миллиард доллардан астам қаржы құйған. Батыс Қазақстан облысында көрнекті ақын, Қазақстанның халық жазушысы Қадыр Мырзалиннің шығармашылығы насихаттауға үлкен көңіл бөлінуде. Оралдағы ақын атындағы өнер орталығында дала дидары көшпелі өнер ұжымының тұсаукесері өтті. Енді өнер тарландары ел аралап, қазақ поэзиясының құбылысына баланған ақын туындыларын орындамақ. Ертіс жұрты әз наурызды 40 күн бойы тойлауы мүмкін. Бүгін жергілікті билік өкілдері облыс әкімінің осы бастамасын талқыға салды. Өңірде ұлыстың ұлы күнін тойлауға біраз өзгерістер енгізілген. 22 наурызда негізгі мәдени шаралар жылдағыдай ұйымдастырылады, бірақ мерекенің басты символы саналатын киіз үйлер 1 мамыр, яғни Қазақстан халқының бірлік күніне тігілмекші. Себебі жаңағы солтүстік аймақ болғандықтан кейін біздің өзіміздің табиғи ерекшелігіміз бар. Наурыз ол көк шыққандай тойланады. Наурыз ол мына күн жарқырап тұрғанда тойланады, иә. Ал 22-ші наурызда бізде өкінішке орай мына қар болады, аяз соғып тұрады. Қазір ұлттық киімдер нарыққа көптеп ұсынылып бастады. Жаңа стилде ұлттық нақышта тігілген киімдерге сұраныс бар. Сән индустриясын дамыту үшін ендігі керегі жеңіл өнеркәсіпті дамыту. Дизайнерлердің айтуынша, Қазақстанда жасалған ұлттық киімдерге қызығушылық әлі де арта түседі. Әсіресе келер жылы өтетін экспо көрмесі қарсаңында. Этно сән бизнесіндегі жаңашылдықтарды әріптесім Самат Қайырденұлы жеткізеді. Анамыздың қолы өте өнерлі болған. Кигіз тігіп,
сырмақ сұратын. Ақмола облысының тұрғыны Айман Жүнісова тігіншілікті жанына бала кезден серік еткен. Өзі басқа салада еңбек етсе де, бос уақытында тігіншілікпен айналысқанды жан сүйеді. Әсіресе ұлттық нақыштағы ою өрнектермен көмкерілген дүниелерді жасағанды ұнатады. Ою өрнек қазақтың ұлттық дәстүрлік келе жатқан бір өнері, қол өнері. Соны біз ата-бабамыздан келе жатқан дүние ғой. Шешемнен маған ауды. Енді соны мына келе жатқан өсіп жас өспірімдерге үйретсем екен деймін. Ну вот. Лёгкое свободное платье. Ну, детям нравится. Ал бұл кәсіпке ынта ықылас қойып, арманына қол жеткізген жандардың бірі петропавлдық Жұлдызай Нұрышева. 21 жастағы азаматша 2 жыл бұрын тігін шеберханасын ашып, қазақы киім тігумен айналыса бастады. Еуропалық үлгідегі киімдер көпшілікке таңсық емес дейді. Ұлттық нақышты заманауи үлгімен үйлестіре білген маманның ендігі арманы сән әлемінде өзіндік қолтаңбасын қалдыру. Когда я пришла в университет с казахскими орнаментами. Өзіме қазақи киім киіп оқу орныма келгенімде жастардың басым бөлігі таң қалды. Тапсырыстардың барлығы содан басталды. Студенттердің ұлттық киімдерге қызығушылықтары уақыт өткен сайын артып келеді. Сондықтан шамамыз келгенше жаңа үлгідегі дүниелерді молынан жасауға тырысамыз. Тігіншінің саңғырлы мәнерлермен құбылта тіккен ұлттық киімдердің түр-түрі бар мұнда. Шапан, қамзол, сәукеле сынды дүниелер көздің жауын алады. Сәнді де сапалы болғандықтан әдейі келіп тапсырыс беретіндер де бар. Ұлттық киімде тәрбие бар. Ер азаматтарымызға айбат, ал қыз-келіншектерге көрік беретін бұл киімдер бүгінгі күні сән индустриясында үлкен сұранысқа ие. Мәселен, менің үстімдегі шапанды бүгінде ер азаматтар той томалаққа көп алады екен. Бағасы да қолжетімді, ал жасалуына тек небәрі бір аптадан астам уақыт қажет. Сән әлемінде ұлттық киімдердің үлесі артуда, жаңаша түрленіп, дәріптеліп келеді. Оған бүгін Петропавлда өткен этнофейшн фестивалінде көз жеткіздік. Өңірде екінші мәрте ұйымдастырылған байқауға 11 этнобірлестіктің өкілдері қатысты. Олар өздерінің ұлттық мәдениеті мен құндылықтарын паш етті. Қазір Экспо 2017 болайын деп отыр. Олар көп деген сұраныс. Олардың бірінде осы ұлттық киім қай жерден сатып алуға болады, қай жерде сапалы жоғары, қай жерде сондай ою деген сияқты. Сондықтан қазіргі индустрияда мен ойлаймын, және біз өзіміз үлесімізді қосқымыз келеді, ұлттық киімді біз халықаралық аренаға шығару керек, біздің ұлттық брендіміз болу керек. Солтүстік аймақта тек Қостанай облысында ұлттық киімдер шығаратын арнайы орталық бар. Ендігі міндет осындай тігін кәсіпорындарын көптеп ашу, дейді дизайнерлер. Самат Қайырденұлы, Дамир Бергілі, Төлеген Иманов, қорытынды жаңалықтар. Көктем мерекесі қарсаңында Ақтауда алғаш рет медицина қызметкерлерінің арасында этно-медицина аруы байқауы өтті. Дәрігерлер мен медбикелер бұл күні ақ халаттарын сәнді көйлектерге алмастырып, өзге этностардың салт-дәстүрін, әдет-ғұрпы, өнері мен ұлттық тағамдарын таныстырды. Сайысқа барлығы 35 жасқа дейінгі бірнеше дәрігер қатысты. Үнді қызы некелесу рәсімін көрсетсе, өзбек өкілі шашпа палау әзірледі, ал түркмен аруы маң бұралып би биледі. Байқауды өткізудегі басты мақсат Қазақстанда тұратын өзге ұлт өкілдерінің тарихы мен мәдениетін жастарға таныстырып, ұлтаралық татулықты нығайту, дейді шараны ұйымдастырушылар. Асхан ұлтының өкілі болу үшін мен олардың тарихын ақтардым, қай Үндістан елінен шыққандығын білдім, олардың ұлттық өнерлерін, сол өздерінің әрбір әуендерінде тұрмыс тіршілігі, қиын тағдыры, өмірі баяндалады. Бұл ұлттың ерекше маған ұнайтындығы, бұл өзіндік жер, жаңа айттым, жері болмаса да өзге ұлтта өмір сүре алатын, және де өзіндік сыр құпияларын ешкімге ашпайтын жұмбақ халық. Бүгінгі айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.